Сәлем достар, бұл құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Достар, Қасас сүресі Құранда 28-ші сүре. Бұдан бұрын Нәміл сүресі мен Шуара сүресін салған болатынмын достар. Қазір сіздерді Қасас сүресінің қасиетімен таныстырамын. Қасас сүресі Құранда 28-ші сүре болғандықтан, кімде-кім Қасас сүресін бір кезек тек қана 7 рет оқитын болса, Алла тағала бұны үлкен, жаңағы не дейміз ғой, Құдай сақтасын, енді болмасын, үлкен жол апаттарынан және үлкен жаман жаңағы дұшпандардан қорғайды. Сондықтан сіздер осы жол апатынан қорғанғыңыз келсе, немесе өзіңіздің қалай айтсам болады, бір күшті дұшпаныңыздан қорғанғыңыз келсе, осы Қасас сүресін 7 рет оқу керек. Тек қана 7 рет оқу керек. Құдайдың қалауыменен жол апатынан сіздер аман боласыздар және үлкен дұшпандардан аман боласыздар. Достар, кімде-кім осы Қасас сүресі сізге қадеңізге жарап жатса, мені қолдап, лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Каналыма жаңа келген көрермендер болса, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сәттілік.